Созақ ауданының ардагерлерімен, зиялы қауым өкілдерімен кездесу өткізген өңір басшысы теріскейдегі ел ағаларының ұсыныс пікірлерін өтініштерін тыңдады. Ауданды көркейту бағытындағы ойларын тыңдап, күрделі мәселелерді шешу жолын талқылады. Әдемі дәстүрге айналған облыс басшысы мен ақсақалдардың кездесуі бұл жолы да мазмұнды өтіп, ашық әңгіме барысында аға буын өкілдері әкім алдында ауданның бірқатар мәселесін көтеріп, көкейде жүрген сауалдарын қойды, пікір алмасты. Карантин талаптарын сақтай отырып өткізілген кездесу барысында ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуы, қоғамның саяси тұрақтылықтың сақталуы бағытында келелі кеңес құрылды. Аудан ардагерлері білім ұяларын салу бастамасымен қатар, созақты газдандыру жұмысы жеделдетілсе деген ұсыныстарын жеткізді. Сен кегеннен жаман болған жоқ, мына газды әкеліп тіреп қойдың. Ендігі мәселе сол халықтың атынан сізге айтатыным, осы газды бәр күшімді енді бізге салып, сол газды ертірек жеткізіп беруіңді өтінем. Ардагерлермен зиялы қауым өкілдерінің әрбір ұсыныс тілегін мұқият тыңдаған Өмірзақ Шүкеев созақтағы түйткілдер шешімін табатынын атап өтті. Тиісті басқарма басшылары мен жауапты өкілдерге тапсырма берді. Қазір мықты математик ұстаздарға зәруіміз, мықты мамандарды сақтап қалуымыз керек. Қазір мұғалімдерге жағдай жасалып жатыр. Ендігі кезекте олардың білім сапасына да мән беріп, дарынды шәкірттер даярлауына ықпал еткен жөн, деді өңір басшысы. Осында кездесудің пайдасы осы. Да? Өйткені ардагерлер бәрі біреуі де міне жеке шаруасын айтып отқан жоқ. Бәрі елдің шаруасы. Қыстан деген енді бұл елге үлкен керемет тарихи шешім болды елбасымыздың. Баяғыдан ойланып келіп, соған дайындалып келіп, сөйтіп шығарған шешімі. Міне 3 жылда көріп отырсыздар қандай өзгеріс болды. Бүкіл түрк елдерінің жаңағы рухани орталығы деп ресми түрде бәрі мойындады бүкіл президенттер. Ол су болатын болса, жан жағын бәрі көгалды болатын болса, Түркістан ол жақсы керемет халықаралық деңгейдегі қала болатынына мен көзім жетеді. Созақтық ардагерлер ел бірлігін сақтау, азық түлік бағасын тұрақтандыру және өзге де қоғамдық құбылыстар туралы пікірлерін айтып, ауданды дамыту бағытындағы жұмыстарға белсене атсалысатындықтарын жеткізді. Созақ ауданынан Гүлмира Оңласбекова, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.